Грамматикадан шаршап кеттім. Қашан мен ағылшын тілінде еркін сөйлеймін десеңіз, бұл видео сіз үшін. Сәлем, сіздермен миссис Мадина. Біз бүгін ағылшын тіліндегі грамматика емес, именно сөйлеудің маңыздылығын түсіндіретін сіздерге 5 лайфхак айтатын боламын. Ал дайын болсаңыз, кеттік. Let's get started. Ең бірінші кеңес тілді деңгейге сай оқыңыз. Яғни сізге грамматика никогда қиын болмау керек. Грамматиканың барлығы сізге бір неудобно болуы мүмкін, миыңызға некомфортно болуы мүмкін. Бірақ бұл үнемі сіздің деңгейіңізге сай жүру керек. Тек қана грамматика емес, жалпы барлық дағды. Мысалы, listening, speaking, reading, writing, барлығы сіздің дағдыңызға, яғни сіздің деңгейіңізге сай болса, бұл дағдылардың барлығы на лайте, на расслабоне меңгерілу керек. Мысалы, бір бизнесті алып қарайық, я? Мысалы, мен офис ашқым келді, и мен сразу андай панорамный окнамен многомиллионный оборот болып кетпеймін ғой, я? Сразу мен сондай деңгейге өсіп кететін болсам, ол маған өте қиын болады. Сол үшін барлығы әстен болады. Мысалы, сіздің қазір деңгейіңіз beginner болса, дәл соған сай 4 дағдыны меңгеруіңіз керек. Elementary болса, дәл соған сай. Яғни сізге грамматика ешқашан қиын болмау керек. Некомфортно болуы мүмкін, потому что сіз бұны жаңадан меңгеріп жатуыңыз мүмкін белгілі бір тақырыпты. Бірақ үнемі өзіңіздің деңгейіңізге сай меңгеріңіз. Екінші кеңес, өзіңіз күнделікті өмірде қолданатын көп айта беретін сөздерді жаттап алыңыз. Мысалы, типа, кстати, однако, например деген сияқты. Мысалы, маған для того, чтобы деген именно тіркес ұнайды. In order to. Соны мен үнемі жаттап алдым да, и үнемі бір ағылшын тілінде бір нәрсе айтып жатқан кезде, осы тіркес маған ағылшын тілінде тез сөйлеуіме көмектеседі. Мен ойлаймын, сізде де тура осындай сөздер бар деп. Именно өзіңіздің лексиконыңыздағы сөздерді жазып алыңыз, аудармасын жазып алыңыз и жаттап алыңыз. И сөйлем құраған кезде сол лексиконыңызға қажет сөздердің барлығын сіз сол жақтан просто түртіп алып отырасыз. Үшінші кеңес, ағылшын тілінде тез сөйлеудің ең күшті жолы волшебная таблеткасы ол практика. Негізі ағылшын тілінде сіз уже beginner, elementary деңгейінде де деңгейіңізге сай сөйлеп жүруіңіз керек. Және практика ол именно жоғары деңгейде, мысалы pre-intermediate, intermediate, upper intermediate деңгейлерінде, яғни средний уровеньнен кішкене жоғары болған кезде бізге уже носитель қажет болады. Яғни тілдің маманы, сол тілде сөйлейтін, сол ағылшын тілі оның ана тілі болса, бізге ол адаммен сөйлесу өте қажет болады. Себебі біздің listeningіміз дамиды, оның күшті бір сөздерін алып аламыз, сленгтерін білетін боламыз, я? Осыған байланысты мен арнайы speaking club ұйымдастырып жатырмын. Және арнайы носительмен. Яғни егер сіздің деңгейіңіз pre-intermediate, intermediate, upper intermediate болса, мен сізді өзімнің speaking clubыма шақырамын. Толық ақпарат описание бөлімінде болады. Төртінші кеңес сөз жаттауға байланысты. Көп адам маған айтады, мен памятім нашар, мен сөз жаттаймын да ұмыт қала берем деп. И мен сұраймын ғой, сен қандай сөздер жаттап жүрсің десем, вообще өзі өмірінде қолданбайтын сөздерді жаттайды. Мысалы, там ауыл шаруашылығына байланысты, өзі вообще білмейтін мамандықтарды жаттап жүреді. Зачем? Миыңызды ондай нәрсемен қатырмаңыз. Сіз өзіңіз күнделікті өмірде қолданатын сөздерді ғана жаттаңыз. И көбінесе тіркеспен жаттаған дұрыс. Мысалы, допустим, сіз it деген сөз жаттадыңыз, я? The dog. И сразу ойлаңыз, it не істейді? Үреді. И сразу сөйлемейіңізді. The dog barks. Яғни it үреді. Сонымен қатар осыған байланысты сразу фраза жаттап алыңыз. Мысалы, such a cute dog. Қандай күшті it. Я? Именно қараңыз, мысалы, сіз просто dog деген сөзді үйренумен уже 2 сөйлем жаттап алдыңыз. Біреуі the dog barks, it үреді. Екінші сөйлем such a cute dog. Қандай күшті it. Міне осы арқылы сіз уже бір емес, бірнеше сөз жаттадыңыз. Және осының барлығын сіз күнделікті өміріңізде қолданасыз. Сонда сізде памятім нашар, мен ағылшын тілінде сөздер жаттаймын, бірақ білмеймін деген нәрсе болмайды. Себебі сіз оны күнделікті өміріңізде қолданасыз. Бесінші кеңес, қателесуден қорықпаңыз. Жалпы қателесу деген нормально. Негізі біз ойлаймыз, мен тілді қашан күшті меңгеріп алам, сол кезде ғана сөйлеймін. Мен қашан барлығын білем, сол кезде ғана мен сайрап жүрем деп. Жоқ, қателесу бұл нормально. Егер мысалы біздің Қазақстанға бір ағылшын нәсілді адам, я носитель келді да, қазақша сөйлеп жатса, кішкене қате сөйлеп жатса да біз оны түсінеміз ғой. Я? Ең басты нәрсе бұл коммуникация. Сіз сөйлеп жатқан, немесе сізге сөйлеп жатқан адам сізді ағылшын тілінде түсінсе, сіз оны түсіне алсаңыз, осы ең маңыздысы.
барлық шақты дұрыс қолданам, сол кезде ғана сөйлеймін десеңіз, онда сіз ешқашан сөйлемейсіз. Сол үшін қате айтсаңыз да сөйлей беріңіз, потому что біз қателескен сайын жақсарамыз. Қателескен сайын бір нәрсе үйренеміз. И дәл осы арқылы сіз ағылшын тілінде идеально сөйлеп үйренетін боласыз. Ағылшын тілін 0-ден бастап upper intermediate деңгейіне дейін 6 айда үйренгіңіз келсе, сонымен қатар деңгейіңіз pre-intermediate-тан жоғары болып, өзіңізге бір орта іздесеңіз, я speaking club іздесеңіз, онда мен сізді міндетті түрде өзімнің speaking club'ымда және 0-ден бастап pre-upper курстарымда күтемін. Толық ақпарат төменде болады. Сіздерге бұл ақпараттардың барлығы, кеңестердің барлығы пайдалы болды деп ойлаймын. Сіздермен болған миссис Мадина. Видео ұнаса, лайк басып, сонымен қатар өзіңізге жалпы ағылшын тілін үйренуде не қиын, соны міндетті түрде комментарийге жазып кетіңіз. See you later. Goodbye.